Ертең Қазақстанда алғаш рет ашық аспан астындағы балет спектаклі өтеді. Елорда күні қарсаңында Тәуелсіздік сарайы алдында Астана опера театры Людвиг Минкустың Баядерка қойылымын қалың көрерменге паш етпек. Балет көріністерін әсерлі ету үшін 20-дан астам проектор жұмыс істейтін болады. Ауқымды сахналық қойылымға 120-ға жуық балет әртісі қатысады. Қазір сахна майталмандары арқаның салқына орайына қарамастан дайындықтарын пысықтап жатыр. Ұйымдастырушылар 1400 адамдық орын дайындауды жоспарлапты. Ең басты әртістерге ауырай қолайсыздық тудыруы мүмкін дейді спектакльдің қоюшы хореографы Алтынай Асылмұратова. Шын айтқанда әртістер үшін өте алаңдаулымын. Себебі олардың киімі өте жұқа. Әзірге ауарай қалай болатынын білмейміз. Егер жаңбыр жауап кетсе, қиын болары сөзсіз. Бірақ барлығы сәтті шығу керек деп ойлаймын.